Ассалаумағалейкум, достар! Сізбен бірге Тачин KZ арнасы. И, короче, енді мен ютуберлердің анау сәл сәл боғауыз, сәл сәл ұятсыздау жерлерін, әзілдеу, әзіл жасаған жерлерін көрсететін боламын сәл. Енді, достар, жаман түсініп қалмаңыздар оны. Енді барлығы жай, енді әзіл ретінде осы видеоны түсіріп жатқанмын ғой. Енді, достар, енді арнаға тіркеліп, мені қолдап, сөйтіп лайк басып кетіңіздер. В общем, енді осындай видео болып жатыр енді. В общем, достар, сол енді видеоға кеттік көп созбай. И, короче, енді біз видеоролигімізге келдік. Енді мына жерде не байқап тұрсыздар? Енді сіздерге сұрақ: осы жерде не байқап тұрсыздар? Енді енді бұны қарап шығыңыздар. Енді осы уақыт берейін енді: бір, екі, үш. Енді, достар, короче, мына жерде не байқағандарыңызды білмеймін. Енді мен өз басым не байқағанын көрсетейін, қараңыздар. Фокус мокус, короче, көрдіңіздер ма не екенін? Достар, короче, Трешер макрос қолдана ма сонда? Енді, достар, в общем, не екенін білмеймін енді, точносы не екенін білмеймін. Хейтерить етпеймін Трешерге. Енді не екенін білмедім, достар, мынаның. Енді Трешерге айтарым, енді мынаны алып тастаса, жақсы болар еді, бірақ Трешер мені көрмейтін де шығар. Сол енді, достар, в общем, енді Трешер осындай нәрсе қолданады екен, енді не екенін білмеймін. Енді көбісі айтып жатыр, енді ТикТоктан байқап қалдым мен осыны. В общем, осы астына жайлап қарап қалсам, мен мән бермеппін дұрыстап. Сөйтіп біраз мән беріп қарасам, енді осындай макрос сияқты бір нәрсе тұр екен. Короче, макрос не екенін білмесеңіздер, чит сияқты бір бәле ғой, короче, достар. Енді сол енді өзіміздің тағы бір келесі кереметтей затымызға кеттік. И, короче, енді өзіміздің көптен күткен нәрсемізге келіп жеттік. Енді ожидаемый нәрсе дей ма, не еді сондай. В общем, орысшам айналып жатыр енді, сол себепті айып етпейсіздер, кешірім сұраймын. Енді өзім қалайша сөйлей берейін өйстіп десең, иә. В общем, достар, енді сол енді Кюбро ағамыздың не істегенін көбілеріңіз білмейді екенсіздер. Мен де енді білмедім оны. Сөйтіп ТикТоктан, короче, ТикТоктан тауып алдым не істегенін. Сол, короче, енді сіздерге көрсетейін, сіздермен бөлісейін деген ниетте, короче, осы видеоны түсіріп жатырмын. Енді жаман, ешқандай жаман ниетім жоқ. В общем, достар, енді көп сөйлемей, көп сөйлемей, видеоролик бастайық, өздеріңіз көріп кетіңіздер. Красная шапочка түссе, он же, наверное, красная шапочкалар оны істейтін шығар да. Красная шапочка түссе, он же, наверное, красная шапочкалар оны істейтін шығар да. Енді, достар, Кейбір ағамыздың видеосын өздеріңіз көрген шығарсыздар. Енді в общем, енді ұятсыз нәрсе, ұят нәрсе істепті енді. В общем, ұятсыз нәрсе істепті енді, е, ұятсыз нәрсе, ұят нәрсе істепті енді. В общем, сол, достар, енді оны әзіл ретінде істеді деп ойлаймын, енді қызық ретінде, әзіл ретінде істеді деп ойлаймын. Сол енді, достар, енді мен де бұл видеоны әзіл ретінде, қызық видео ретінде түсіріп жатырмын. Енді дизлайктарыңызды баспаңыздар, енді міндетті түрде лайк басып, мені қолдап кетіңіздер. Енді тағы бір өзіміздің көптен күткен нәрсемізге кеттік. Енді, достар, енді біз енді Ерохаға келдік. Ероха не істегенін көргілеріңіз келіп отқан шығар бәріңіздің. Енді енді оны білетін шығарсыздар деп ойлаймын, енді көбілеріңіз білетін шығарсыздар. Енді видео қысқа болып қалмасын деп қоса салғаным ғой сол, достар. Енді енді қазір көретін боласыздар. Енді, в общем, ол да енді байқаусызда аузынан шығып кетті, енді кешірім сұрады ол да. В общем, осындай, достар, короче, енді видеоны көріп кетіңіздер енді өздеріңіз. Қазір видео қосатын боламын, в общем. Дұрыс, бауырым. Че там мынаның отында не? Ой, пинг, менде желеп пинг болып отыр, пинг. О, скар, әбіш, бәрі немен атты бұл? Кешірім сұраймын, бір іліп қалдым. Енді, достар, енді көрген шығарсыздар енді не дегенін, не істегенін. В общем, енді жаман нәрсе деп ойламаймын. Енді өз басым, енді кешірім сұрады, енді любой адамда ондай мындай болып қалады. В общем, енді, достар, сол енді тағы Нұрченлды көріп кетейік енді не істегенін. В общем, енді, достар, мен енді Нұрченл ағамызға келдік. Енді не істейтінін қазір көресіздер өздеріңіз. Енді бұны әшейін қосып қоя салдым, енді қызық ретінде, просто әшейін. Қазір енді өздеріңіз көресіздер, енді қазір қосып беретін боламын. В общем, сол енді, достар, қазір көресіздер, енді көре беріңіздер. Ал Кіретін екен, мынау отыратын, мынау жататын. О, жатырмын ғой мен. Ема, кел, Динара, қасыма жат. Және жоқ па қасыма жатуға? Қой, құрысын, содан кейін жатармыз. Бірінші автомат. И, короче, енді не деген, не істеген шығарсыздар? Енді Динараға бір бәле, жатсаң, қасыма жатсай деп қоя ма, бір бәле дейді енді. В общем, достар, енді неге өйткенін білмеймін, короче, енді десең, иә. В общем, сол, достар, енді видеоролигіміз аяқталды. Анау мынау енді обязательно мен арнама тіркеліп, лайк басып, қолдап кетіңіздер, достар. Сол енді барынша видеороликке тырыстым, енді іздендім барынша. Сол енді, достар, енді сіздер де маған теп тең лайк пен подписаться ете салсаңыздар, өте қуанып қалатын едім, достар. Сол енді. Сіздермен бірге болған Талшын KZ арнасы. Ал пока, пока, чао.